Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның мүбәрак есімі мына қасиетті кесененің жүздеген жерінде жазылғандығы туралы сіз білесіз бе? Біз осы кереметті дәл қазір көрсететін боламыз. Мінекей, мынау батыс қабырғаға назар салып қарасаңыздар, осы жерде Аллаху Рабби Мұхаммед Нәби деген сөз жазылған. Яғни Раббым Алла, пайғамбарым Мұхаммед деген сөз. Енді бұл басынан аяғына дейін 100-ден астам жерде кездеседі. Мына бір сұлулыққа мән беріп қараңыздаршы. Менің артымда тұрған солтүстік портал ойығы. Екі жақ бетінде бес-бестен Мұхаммед сөзі жұлдыз тәріздес болып жазылған. Біз қазір Ілиясхан ойығында тұрмыз. Бұл жердің ерекшелігі, Мұхаммед сөзі осы бір ойықта 30-дан астам жерде кездеседі. Осындай қызықты деректерді көргіңіз және білгіңіз келсе, біздің парақшаға тіркелуді ұмытпаңыз.